Сәлем, достар! Біз бүгін Пиндуодуо сайтынан бренд киімді қалай іздейміз, яғни качествосы жақсы люкс киімдер, заттарды қалай іздейміз, сол туралы айтатын боламын. Ол үшін видеоның соңына дейін көріп және де маған подписаться етіп кетіңіздер. Ал олай болса, керекті затымызды бірінші іздейміз. Мұнда поискқа жазамыз, мысалға, сумка дейік, иә, сумка іздейміз. Қараңыздар, енді осы жерден осы сумкалардың қайсының качествосы жақсы, бренд, қытайдың бренд магазині екенін білуге болады. Мысалға, мына екеуінен қандай разница көріп тұрсыздар? Екі магазиннен екеуі де ерекшеленіп тұр, иә. Мысалға, біріншісінде мына екі қызыл тұр, міне, екіншісінде жоқ. Значит, мына екі розовый мен қызыл тұрған, ол значит бренд, қытайдың качествосы жақсы люкс сумкасы деген сөз. Ішін басып кіреміз. Міне, мен уже сақтап алғанмын, өйткені бренд екен. Артқа қайтамыз. Келесі мынау да сондай, сол магазиннен. Міне, қараңыздар, 100% деп тұр, 100% деп тұр, яғни бұл жерде қытайдың сапасы жақсы люкс сумкаларын міне осылай таңдауға болады. Келесі енді сумкадан басқа одежда көрейік, киім. Киімді іздейміз. Енді қараңыздар, киімдер шықты. Тағы қандай белгілерді қарап тұрсыздар? Міне, қара тұр ғой, қара белгі. Бұл да качествосы жақсы товарды білдіреді. Міне, бұл жерде де магазинді ашып қарасаңыз, міне, 100% деп тұр, яғни бұл качествосы жақсы, алуға стоит киім. Артқа қайтамыз. Тағы да сондай магазиндерді іздейміз. Міне, мына жерде де мынаның да качествосы жақсы киім. Осылай таңдап, өздеріңізге керекті киімдерді алсаңыздар болады. Пиндуодуодан заказ берген кезде міндетті түрде осы сайттардан, осындай белгісі бар магазиндерден заказ беруді жөн көріңіздер, өйткені әрбір осындай магазиннен заказ берілген заттар міндетті түрде качествосы жоғары болып келеді. Сіздермен болған Әсем. Тағы да подписка жасап, лайк басып кетіңіздер. Келесі видеоларда Пиндуодуоның басқа да қырларын түсіндіретін боламын.